Мындай сұрақ. Өзім ата-анамын, бірақ менің әкешім мені басқаруды қалайды. Не істеймін? Бұл жерде сепарациялық процесс толығымен аяқталмаған. Яғни, ананың етегінен, әкенің қамқорлығынан толық шыға алмай отырсыз деген сөз. Сондықтан да олар сізді әлі кішкентай бала деп қабылдайды. Сіз олар үшін 7 жасар, 9 жасар бала секілдісіз. Жасыңыз 40-та болса да. Сондықтан мен сізге кеңесім, сіз бұл жерде сол сепарациялық процесті толығымен бітіруіңіз керек. Бірақ кейбір адамдар бұны оңай, тиімді, жеңіл жолмен емес, қиын, қауіпті жолдармен жүзеге асырады. Я, ол кезде де процесс болуы мүмкін, бірақ сіздің әкешеңізге, сізге ол қиыншылықпен келуі мүмкін. Ал мен сізге оңай, жеңіл, тиімді жолын көрсете аламын. Ең бірінші, ол тұлға ретінде қалыптасу керек. Яғни ата-анаңызға ешқандай қатысыңыз жоқ, сіз өзіңізден бастайсыз өзгерісті. Өзіңіз тұлға ретінде қалыптасасыз. Өзіңіздің құндылықтарыңызды анықтайсыз. Сәйкесінше өзіңіздің мынау шекараңызды құрастырасыз. Сол сәттен бастап сізде процесс жай өтеді, жеңіл өтеді. Сізге де, ата-анаңызға да комфортно өтеді. Түсіндіңіз ба? Ендеше осы процестен оңай жеңіл жолын мен сізге көрсетуге дайынмын. Ол үшін 12 жылдық тәжірибемнің қаймағын енгізген онлайн курста күтемін. Сол жерде әсте-әсте тұлға болып қалыптасасыз. Өзіңіздің ішкі меніңізді ұлғайтасыз. Сәйкесінше, ата-анаңыз сізді кішкентай бала ретінде емес, бүгінгі түскен, өнген тұлға ретінде қабылдай бастайды. Сол сәттен бастап сіздің жауапкершілігіңізді өзіңізге тапсырады. Одан кейін сіз және ата-анаңыз араларыңыз жақсы, гармония, баланс пайда болады. Бақытты ата-ана болу үшін өзіміздің әкешімізге бақытты бала бола білейік. Келесі кездескенше сіздермен болған баяғы Алмас Ақын. Йоу.